Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі жаратылыстану сабағында сендермен біз табиғаттың ажырамас бір бөлігі су туралы білетін боламыз. Бүгінгі сабақта су деген не? Судың қандай күйлері болады? Судың тіршілік үшін маңызы қандай? Су қалай ластанады? Суды қалай тазартады? Табиғаттағы су айналымы деген не? Судың ерікшілік қасиеті деген не деген сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Су жердегі тіршілік көзі. Таза күйінде оның дәмі, иісі мен түсі болмайды. Оның тұрақты пішіні де болмайды. Су өзіне қосылған заттардың иісі мен дәмін және түсін қабылдайды. Егер қосылған заттардың иісі мен дәмі жағымсыз болса, ол денсаулыққа қауіпті. Сондықтан мұқият болу керек. Мына суреттен біз не көре аламыз? Бұл суреттен судың астында жүзіп жүрген әртүрлі балықтарды көре аламыз. Ендеше мөлдірлік су тазалығының маңызды көрсеткішінің бірі. Мына жердегі жапырақта тұрған тамшылар, олар сол жапыраққа сіңіп кетпейді. Олар төмен қарай сырғанап, ағып кетеді. Яғни осы сурет арқылы судың біз аққыш екендігін білеміз. Табиғи су көздеріне өзен, теңіз, құдық, бұлақ және көл жатады. Құдық пен бұлақ суы өте пайдалы, бірақ ол өте тез ластануы мүмкін. Сондықтан оның сапасын үнемі тексеріп отыру қажет. Судың қандай күйлері болады? Табиғатта судың 3 күйі бар. Ол сұйық, қатты және газ түрінде кездеседі. Осы жерде айта кететін, судың қатты күйі сұйық күйіне қарағанда жеңіл болады. Мұз судан жеңіл болғандықтан, оның бетінде жүзіп жүреді. Мұхит суларында мұзтаудай болып көрінеді. Шын мәнінде судың астындағы бөлігі одан да үлкен. Сондықтан да мұзтаулар да өте қауіпті. Мына суретке қарайтын болсақ, қыс түскенде жер бетін қар жауып, өзен-көлдің беткі қабатында мұз қатады. Күн жылғанда қар мен мұз еріп, су мен буға айналады. Тау шыңдарында, мұздықтарда, жер полюстерінде қар мен мұз мүлдем ерімейді. Табиғатта су буы тұман түрінде кездеседі. Су тұманнан басқа мұз тұманы да болады. Ол өте ұсақ мұз қиыршықтарынан түзіледі және қатты аяз кезінде болады. Судың тіршілік үшін маңызы. Су адам өміріндегі өсімдік пен жануарлар тіршілігіндегі маңызды орын алатын табиғат бөлшегі. Адам суды ас әзірлеу, тазалық сақтау, сондай-ақ судың аққыш күшін пайдаланып электр энергиясын өндіреді. Мұхит пен теңіз сулар арқылы кемелер мен жүк және жолаушы тасиды. Сумен бірге өсімдік те өзіне қажетті қоректі заттарды сіңіреді. Өсімдіктің жапырағында, сабағында, жемістерінде су болады. Адамға, өсімдік пен жануарларға тұщы су қажет. Жер бетінде ащы су көп кездеседі. Мысалға алатын болсақ, әр 100 литр ащы суға 2 литр тұщы судан келеді. Ендеше, суды пайдаланған кезде үнемдеп пайдалану қажет. Су қалай ластанады? Су құбырдағы су өзен мен көлдерден алынады. Бұл су қоймаларда өсімдік өседі, жануарлар мекендейді. Кейде адамдар шомылады. Су қоймаларға тұрмыстық қалдықтар түсуі мүмкін. Бұл судың ластануына алып келеді. Суды тазарту үшін, жағымсыз иісі мен дәмінен арылту үшін арнайы зат хлорды пайдаланады. Яғни суды хлорлайды. Тазалап болғаннан кейін суды сүзгіден өткізіп, тұндырып және мұздатып, хлор иісінен арылтады. Мынау сурет арқылы біз табиғаттағы су айналымын көре аламыз. Табиғатта су жердің беткі қабатынан, гидросферадан атмосфераға көтеріліп, одан кері қайтып үздіксіз қозғалады. Бұл булану, конденсация, жауын-шашынның түсуі мен су ағыны үдерістері арқылы жүреді. Күн сәулесі өзен, көл, теңіз және мұхиттардың бетін қыздырады.
Судың беткі бөлігі буланып жоғары көтеріледі. Бұл ауаның салқын қабатына көтерілгенде бірігіп бұлтқа айналады. Ол жауын-шашын түрінде құрлыққа қайта түседі. Жауын-шашын өзен, көл, теңіз және мұхиттардың суын толықтырады. Біраз бөлігі топыраққа сіңіп, өсімдіктерді қоректендіреді. Ал біраз бөлігі жер қыртысының топырақ, құм, тас қабаттарынан өтіп, сүзіліп, тазарып, жер асты суын құрайды. Жер асты суы бұлақ болып қайта ағып шығады да өзен көлдерге қосылады. Жер бетін күн қыздырғанда су қайтадан буланып ауаға көтеріледі. Судың осындай қозғалысы табиғатта су айналымы деп аталады. Су айналымы жер бетіндегі суды жаңартып отыру үшін қажет. Мынау видеоға қарайтын болсақ, біз судың айналымын көре аламыз. Судың аспанға бұлт көтерілгенін, одан жауын-шашын болып жерге түскенін, одан қайтадан айналып келіп мұхит, теңіз суларына қосылғандығын көре аламыз. Жаңа айтып кеткенімдей, су гидросферадан атмосфераға көтерілгеннен кейін ол жауын-шашын болып жерге қайта түседі. Енді осы жауын-шашын түрлеріне тоқталатын болсақ, табиғатта кездесетін 5 түрлі жауын-шашын түрі бар. Ол жаңбыр, қар, бұршақ, қырау, шық. Өздеріңіз суреттен көре аласыздар. Жаңбыр дегеніміз жер бетіне сұйық күйде түсетін жауын-шашын. Қар түрлі пішінде мұз қиыршығы түрінде түсетін жауын-шашын. Ірілі ұсақты түйіршік түрінде жауатын жауын-шашынды біз бұршақ деп айтамыз. Түрлі заттарға тұрып қалатын ине тәрізді ақ ұлпа мұз қиыршықтары қырау деп аталады. Шық дегеніміз ауадан бөлініп шөпке, жапыраққа тұрып қалатын су тамшысы. Жауын-шашын, жаңа жоғарыда айтып кеткендей, бұлттан пайда болады. Бұлт жер бетінен буланған су тамшыларының атмосфераның жоғарғы қабатына, мұз қиыршығына айналып, бірігуінен түзіледі. Бұлттан жер бетіне түсетін сұйық немесе қатты күйдегі ылғалды жауын-шашын деп айтады. Мына суретке мұқият қарайтын болсақ, біз бұл жерден қандай заттарды көреміз? Біз көреміз топырақ, сабын, бор, тұз, кілт және шай. Бұл заттардың суға қандай қатысы бар, иә? Яғни қазіргі біздің сіздермен айтқалы отырған тақырыбымыз судың еріткіштік қасиеті. Судың ерекше қасиеттерінің бірі ол заттарды еріте алуы. Заттардың көбі суда еріп, ерітінді түседі. Еру дегеніміз бір заттың бөлшектерінің екінші заттың бөлшектерімен біркелкі араласуы екен. Өздеріңіз үйде эксперимент жасап көрулеріңізге болады. Осы заттарды алып, суға салған кезде қай зат ериді екен, қай затта ерітінді түзіледі екендігін. Заттардың барлығы бірдей суда жақсы ери бермейді. Заттарды суда ерігіштігі бойынша 3 топқа бөлуге болады. Жақсы еритіндер, оған біз сабынды алуымызға болады, иә? Немесе тұзды алуымызға болады. Нашар еритіндер, немесе ерімейтіндер. Нашар еритіндерге мысалға шайды алуға болады. Шай судың температурасы ыстық болып көтерілмейінше, ол тез ери қоймайды. Және ерімейтіндер, ол мысалға кілтті мысал ретінде алуға болады. Заттардың ерігіштігі температура мен заттың табиғатына байланысты. Қатты заттардың көбі температураны арттырғанда оңай ериді. Табиғаттағы судың құрамында еріген минералды заттар болады. Судағы еріген зат мөлшері оның кездесетін жеріне байланысты. Жерге сіңген тау жынысындағы түрлі минерал заттарды ерітіп, өз қасиетін өзгертеді. Судың дәмі мен иісі пайда болады. Жарайсыңдар балалар, сендерге бүгінгі біздің су туралы сабағымыз ұнады деп ойлаймын. Сендер судың қандай күйлері болатындығының, судың ерекшелік қасиеті туралы, табиғаттағы су айналымы туралы көп нәрсе білдіңдер деген сенімдемін. Назарларыңа рахмет. Келесі кездескенше.